Тез әрі оңай дайындалатын пирог дайындаймыз. Ең алдымен ыдысымызға 3 штук жұмыртқаны шағып, араластырып аламыз. Үстінен 100 грамм шекер саламыз. Оны да қосып араластырып аламыз. Үстінен ерітілген сары майды саламыз. Тағы да араластырамыз. Дайын болған салмамызға ұнымызды аз-аздан електен өткізе отырып қосамыз. Арасы түршік болып қалмау үшін аз-аздан қосып, осылай араластыра отырамыз. Үстінен ванилин саламыз. Массамыз біркелкі болам дегенше араластырамыз. Осындай қоймалжың қамырымыз дайын болады. Үстінен 1 ас қасық разрыхлитель қосамыз. Тағы да араластырамыз. Дайын болған массамызды формамызға салып, қызып тұрған пешімізде 180 градуста пісіріп аламыз. Оңай әрі өте дәмді пирогымыз дайын болды. Жасап көріңіздер.